Ғалымдар 2016 жылды Әлихан Бөкейхан жылы деп атауды ұсынып отыр. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің өткен брифингінде Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің Алаш мәдениет және рухани даму институтының директоры Сұлтанхан Аққұлұлы мәлімдеді. Келер жылы Алаш ұлт азаттық қозғалысының негізін қалаушы Әлихан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде атап өтіледі. Халықаралық ұйым кезекті 38-ші сессиясында осындай қаулы қабылдаған болатын. Ұлы даланың ұлы тұлғалары халықаралық деңгейде ұлықталады. Осыған орай наурыз айында бас қалада конференция өтеді. Оған АқШ, Жапония, Ресейдің ғалымдары қатысады деп жоспарланған. 16-17 жылдары Әлекеңнің бүкіл ең құнды деген еңбектерін біз ағылшын тіліне аударуға тырысамыз. Оның ішінде мәселен Әлиханның Қазақтар атты очеркі болған. Бұл Қазақтар деген очеркі тіпті сонау совет дәуірінде 1985 жылы ағылшындардың жалпы батыс ғалымдарының Қазақ деген кім деген сұраққа жауапты сол Әлекеңнің Қазақтар туралы тарихи танымдық анықтамалық еңбегінен оқып білген.